Тұмауының таралуына байланысты Жапонияның Ниигата және Аомора префектурасында үйқұстарын жою жұмыстары басталды. Жергілікті фермаларда өлген құстардан алынған сараптама қорытындысына сәйкес, олардың құс тұмауының H5 түрімен ауырғаны анықталған. Осыдан кейін құстар мен жұмыртқаны ферма аумағынан 3 шақырым жерден алысқа тасымалдауға тыйым салынды. Жергілікті арналардың хабарлауынша, бұл екі префектурада шамамен 900 мыңнан астам үй құсы бар. Жапония министрлер кабинетінің бас хатшысы құс тұмауының таралуын тоқтату үшін билік қажетті шараның бәрін жасайтынын жеткізді.